Әкеміз арақтан өлгендей, үшеуміз отырып 8 бөтелке арақ ішіппіз. Бір қатты қосылған сорпа болар ма еді? Сержант кім? Қасқырбаева! Сержант Қасқырбаева! Мыналар қайда жүр? Хоп. Шақырдыңыз ба, лейтенант ағай? Шақырдыңыз ба, лейтенант ағаң не сен? Айтып тұрған, ағаң не сен айтып тұрған? Шақырдыңыз ба не? Жолдас лейтенант, сержант Қасқырбаева сіздің шақыртуыңызбен келіп тұрды керек қой. Түсіндің бе? Түсіндім. Түсінсең қайтала. Жолдас лейтенант, сержант Қасқырбаева бұйрығыңызбен келіп тұр. Ей, мынау жын, немене күліп тұрсың сен? Немене жындап тұрсың? Сіз бар ғой. Ә? Ішіп алсаңыз басқа адамсыз, ал сау кезіңізде мүлде басқа адамсыз. Не, не, не? Айтайын ба? Нені? Ой. Айтайын ба? Нені? Айт, айт. Кеше мен дневальный болып тұрғанда сіз қызу келіп, бетіңнен бір сүйінші, бетіңнен бір сүйінші дедіңіз. Сөйтіп мені қатты құшақтап алдыңыз, мен бір түрлі болып кеттім өзім. Тоқта! Енді қарындасымды сағынамын, қарындасым деп еркелетіп, былай сондайдан бұндай қалжыңдасуға болмайды, ұқтың ба? Сен не дедің сол кезде? Мен не деуші едім? Тілім байланып та қалды. Ештеңе айта алмай қалдым сізге. Тоқта! Сендер әскери күшпен ойнап жүргенсіңдер, ә, қарулы күшпен. Немене күлесің? Ана жаңадан келгендердің бәрін көрсету керек, ана жаттығуларға. Жаман айтпай жақсы жоқ ертең анау кішігірім айғай, анау атыс шабыс болса кішкене бір дайындық керек қой, немізді көрсетеміз. Гарнизоннан адамдар келе жатыр. 6 полковник келе жатыр. Келсе келе берсін. Келсе келе берсін де жаттығуға дайындалу керек. Оңға бұрыл. Дайындал. Жаңадан келгендердің бәрін ертіп кел. Жүрдік. Мынаусы несі? Бұғынбай ойлап жүрсіңдер ме сендер? Ой, дайындықтан жұрдай, жұрдай, түгі жоқ. Мыналар женский батальоннан келіп мен бір басыма. Отложу, отложу, вернусь. Болыңдар. Жолдас лейтенант, еліңді ойлап егілме қалқам, анаңды аңсап езілме қалқам. Барлаушылар тобы келіп тұр. Не айтып тұрсыңдар, ей сендер? Еліңді ойлап, онда мен айтайын. Жауды көргенде шегінбе қалқам. Табыла мәркез қасыңнан қалқам деп. Мұндай барлаушылар тобының атын кім қойып жүр? Сендер номер 3-ші дәрігерлер, сарбаздарсыңдар. Өзіміз ойлап таптық. Түзел, тоқта! Ешқандай еркіндік берген жоқпын мен сендерге. Қайда анау қалғандары? Қыз қайда? Қайда бәрін жиналмайсыңдар ма? Қате па? Білмеймін да. Біздің ауылдың қызы ол. Сіз ол қызбен араласпаңызшы, тәртібі өте жаман болатын ауылда. Каптеркінің ішіне кіріп алыпты, каптерщицамын, каптерщицамын деп қойды, қайдан білемін? Өзіңіз дейді ғой кіргізіп қойған. Тоқта, шақырып ақ қой жүгір. Жүгір! Дұрыстап дайындалып, жаңағы дайындықты, жаңағы кішігірім атыс шабыстағы жаттығулар жасауымыз керек. Жүріңдер, тек тұрыңдар. Шақыртты ма келіп тұру керек. Тұрмыз ғой, не болды сонша? Қайда жүрсің сен? Америкада жүрмін. Өзің ғой, каптеркінің ішін шықпай, шықпа деп кеше айтып кеттің ғой. Забыла, что ли? Мұндай қалжыңды қойыңдар енді. Жаңағы Қасқырбаева? Мен. Мергенбаева? Мен. Қоянбаева сен, ә? Жолбарысова. Кім қайда анау? Аңшыбаева ма? Иә. Сендер шыбаның қайда жүрсіңдер? Аңшыбаева аңға кеткен. Жүрсе! Кет қазір, ағай. Не? Аңшыбаева келгенше бір билейікші өзіме. Билетемін Ал, сендерді есікті мен. астық. Билетемін. Жүріңдер! Так тұрыңдар! Киім қайда, киім? Тұр. Киім қайда, киім, киім қайда, форма қайда? Айта берейін бе? Сұрақ тұрған жоқпын мен. Көпшілік естіп қояды ғой. Кеше мас болып келіп, түйменің бәрін үзіп кетіп едіңіз ғой. Тоқтат! Бәрі бар. Түймелердің бәрін қадап, бұдан былай жаңағы не ететін болды. Киініп жүретін болды. Қысқа, тұр алдыңа, тұр! Енді түймені үзбей ақ дұрыстап айтсаңыз, өзім ақ шешер едім ғой. Не? Не айтып тұрсың сен? Тұр! Тұр! Тұр алдыңа! Болғанда кеше не бүлдірген мен өзім. Так. Сендер мұндай қалжыңды қойыңдар. Енді мынау қыз балалар ғой. Енді нәзік жан ғой деп, кішкене еркелетіп, аға деп жүрсіңдер, е, жарайды деп жүрміз. Сендер басқа шығып жүрсіңдер ғой. Конечно, бойы кішкене шығып кете береміз. Мәселе бойда емес, мәселе мына ойда. Ұқтың ба? Саған сезімде. Құдай бой бергенше ой берсін деңдер. Өйтпей өзімен кетті, шаш шығып тұрмын ба? Қасқа басым менің. Менің шашым ереккеннен түсіп жатыр ма? Елді ойлаймыз ғой біз жатып алып. Қайдан кеше ішіп алып шашыңды өзің, шашыңды өзің. Тоқта! Қасқырбайға неге сөзді біле береді? Неге біле бересің деп? Жап аузыңды. Елді ойлап, жерді ойлап, ертеңіне барып ойлаймыз, түсініп. Қорқынбай. Мен Әскерге не үшін келдің? Ертең сұрақ болды. Не үшін келдің? Колхозда 500 жұмыс істедік, ақшасыз. Көрінген қол жағып болғанша әскерге барып ақша табайын деп келдім. Ақшаңыз жоқ қой, шай алып берген жоқ зарплата. Неғып жүрміз? Тұр орныңа. Не қылған ақша? Не қылған ақша? Не айтып тұрсыңдар сендер? Аңшыбаева, сен не үшін келдің? Әскерге не үшін келдің? Ертең сұрақ болады, не айтасыңдар? Мен елімді қорғау үшін келдім. Оха, оха, тұра ғой орныңа. Тұра ғой. Міне. Қасқырбаева, сен өзіңнен сұраса не дейсің? Отанымды қорғау үшін келдім мен. Міне, патриоттық сезім бар. Не үшін келдік? Отанды қорғау үшін келдік. Ел үшін, жер үшін. Анау ауылдағы ұлдарымыз жарамсыз, шеттерінен түйе табан қашып пысып ауылда жүр. Бірден бір себебі сол қыздарды алдатқанымыз. Мергенбаева, отан саған кім? Отан мен анам, жолдас капитан. Міне, дұрыс. Тұра ғой орныңа. Патриоттық тәрбие көрген қыз. Анау семьядан көріп келген қыз. Түсіндің ба, Қотанбаева? Отан кім? Түсіндім. Отан Мергенбаеваның анасы. Ә, сендер мені күйдіретін шығарсыңдар, а? Ә, Аңшыбаева, отан кім айтсыншы, отан кім? Аңшыбаева, отан кім? Дөңкиіп алып өте пәле осы бар ғой. Қасқырбаева, Не жұмысың бар өзіңде? мен сұрақ қойып тұрған жоқпын ба? Қазір айтады, айтады. Тұрыңдар. Не? Айтшы. Отан менің әжем. Қалай әжең? Ол не анаң емес, а? Неғып отанды сонша қартайтып жібердің? Аңшыбаева 5 жастан анасынан айырылып, әжесінің қолында өскен. Жоқ, енді ол... Тұрас, тұрас, сап сақтаңдар. Жарайды. Енді ол несімен... Жап аузыңды. Енді жатқан жері жайлы болсын, иманы саламат болсын. Ой, анасы тірі. Тірі. Не айтып тұрсыңдар сендер? Анасы просто тастап кеткен әжесіне. Так, сендер тұрғандарыңа. Кіресің қонам. Әжем, Жоңғарасыз ба? әжемді сағынып кеттім. Ә, ана әжең тіпті үстіне тоңқайып кетпесін. Жоқтай берме. Әжемді сағынып кеттім. Не істеймін мен енді, не істеймін? Қолымнан не келеді менің? Әжені сағынатын да келмеуім керек еді. Осы. Ә, не болды сенің әжең, айтшы. Vay çerezlime. Vay çerezlime seni. Через две зимы отслужить қылып, келемін, әжежан. Май әжежаным. Болды. Через две, Дұрыс, дұрыс енді. через две зимы, через две. Болды, болды. Отслужить қылып келемін, әжежаным. Болды, болды. Есігіңді тоқылдатамын. Әжежаным. Кіммен сен тоқылдатасың? Әжемнің есігін тоқылдатамын. Мен қайдан екенін білесің. Сен қай жерденсің? Мен Шымкенттенмін ғой. Е, о, Шымкентте болып жүрміз ғой. Сен қай жерден, Шымкенттен едің? Сайрамнан. Е, Сайрамнан ба? Сайрамда менің ана кім бар? Ағам бар. Қайрат деген танысың ба? Қайрат әкеңді ше? Сайрамда қапыларда еді. Тұр, тұр, тұр. Тоқтатыңдар. Ей! Маған әже бітпейді мынау. Не болды әжеңе? Ағай, мына әжесі тұрған атасы жоқ қой, детдомда өскен ғой бұл. Өтірік жылап тұр. Детдомда өсіп отырғанын ба, бірдеме бірдеме алдап сөйттің ғой бұдан сендер, а? Жоқ, әжем болсын деп армандап жатқаным ғой, әже. Сол болмаған әжең енді қайдан болады? Тоқтатыңдар, жүріңдер, тік тұрыңдар. Еркін түсіпті. Ертең ана Қасқырбаеваға айттым. Гарнизоннан адамдар келіп жатыр, алты полковник. Нелерің бар? Алтау! Алтау. Ура, полковник, полковник. Полковник. Постоянно полковниктерге дос барады, ұят бол. Тоқтатыңдар. Қоянбайға сума-сума тыныш тұр. Анау алты полковник ас жеуші келеді ғой дейсің ба? Ертең аты шабыс болып қалса, не дайындық бар? Нелерін көрсетесіңдер дейді. Немізді көрсетеміз, немізді. Мынау түк жоқ. Құдайға шүкір, көрсететін нәрселеріміз бар. Жарайды. Әзілмен былай етеміз. Жаман айтпай жақсы жоқ. Ертең анау таудың етегінде Ей, еркелеме, мен ана сендер жақтағы тауды айтып жатырмын. Сол таудың етегінен ағып түсуі мүмкін. Кім? Кімдер? Кім? Енді жаман айтпай, бұлар мысалға деймін да, айтқы жаңағы аулақ енді, мысалға. Анау мынаулар түсуі мүмкін. Содан алып біздің жаңағы сарбаз жігіттеріміз оқты қарша боратып жаңағы тұтап беріп жатады ғой. Міне, көрдіңдер ма? Сендер арасында жүрсіңдер. Сонда сөмкеде не болады? Жігіттер нені боратады? А? Жігіттер боратады дедіңіз ғой, нені боратады? Жігіттер енді оқты қарша боратады деп тұрмын ғой. Оқ, снарядтар болады. Сонда қолдарында не болады, Қоянбаев, айтшы. Ертең сондай сұрақ болады. Сөмке болады қолымызда. Сөмке, иә. Соның ішінде йод болады, зеленка болады, дәрі-дәрмек. Қандай? Довид, білмеймін ондай довид. Дәрі-дәрмек дейді, мен қайда білемін, бәрі жаттап алып. Жоқ, Аңшыбаева. Не болады толып тұрады сөмкеде, не болады тағы да? Сөмкеде өзімізге керек заттар болады. Жоқ, енді айтсайшы, жаңағы йод деді, бинт деді, зеленка деді. Айна болады. Губнушкам болады. Айта берейін бе мен? Айтайын, дәрі-дәрмек деді. Дәрі-дәрмектерден енді ол крышкалары болады. Тоқтат, тұр, тұр орныңа. Шынында да, ағай, біз пленге ұстаса түріміз албастыдай болып тұр. Не? Пленныйлар ішінде де красавчик жігіттер бар шығар, сіз қайдан білесіз? Иә. Жүр, Мергенбаева, тік тұр. Аты керек пе, керек екенсіңдер. Қалжың қалжыңмен, қыздар енді жетеді. Мұндық жағдайда ертең мен полковниктерге тікелей айтамын да, оған нем бар. Оған абыройым жетеді. Қайтарыңдар деймін, қайтарып жібереді. Көп тұрма. Сен ба? Кім қайтарады деп? Мен сұрап приказ шығармай қайтара алмайсың бізді. Көрдің ба, сендер детдомда қалай бетке айтып жаман үйреткен. Кішкене инабаттылық болу керек қыздарда, инабаттылық керек. Мысалы, жаңағы жаттығу дейік. Ертең гарнизоннан келіп көреді. Мысалы, енді жаңағы тауды айтып қалдық қой енді. Таудың етегіне келе жатырмыз. Екеуміз ба? Екеуміз емес, бәріміз. Түнде емес. Мен қайдан білемін, пападан шаңқай түс болуы мүмкін. Таңғы сағат 6 болуы мүмкін. Команда келеді ғой, тревога. Не? Сол кезде киінеміз да, патыр тұр, жаңағы қару жарақты аламыз да кетеміз. Ұқтыңдар ма? Сонда тауда келе жатырмыз мысалға. Мен жаңа қастарында келе жатырмын, команда беремін. Дәлме дәл орындайтын болуларың. Жер көгал ма? Енді ол күн жылы болса көгал, күз түссе жаңағы сұрғылт күн. Тас шоқпай тұр, арқамызға батпай ма? Орда тас па, жан ба? Тығылып жататын жер табу керек. Ана оқтан қорғану керек қой. Түнде болса тіпті қып-қызыл болып ұшып келе жатады ана оқтан. Көрдіңдер ма? Сол үшін оңға бұрыл. Таудың үстінде келе жатырсыңдар. Кетіп бара жатасыңдар. Мен команда беремін. Вспышка слева, жақында.